Саяси кадрларды даярлау аманаттың кезекті міндеттерінің бірі. Бұған дейін жұмыс атқарып келген Саяси менеджмент академиясының жұмысын жандандыру керек. Осылай деген сарапшылар әсіресе жастарға мүмкіндік беріп, жол ашу керегін алға тартты. Бір реттік семинар тренингтерді азайтып, нақты оқыту, тәжірибе алмасуға жеттейді. Повышать навыки работы партийных лидеров. Партия атауының өзгеруі ребрендинг жасау халыққа да партия мүшелеріне де жаңа тыныс бергені анық. Енді жүйелі жұмыстар жүргізілсе дейміз. Жүйені өзгерту үшін мықты мамандар қажет. Ал сол кадрларды көшбасшыларды даярлау кезек күттірмейтін мәселе. Халықпен жұмыс істей алатын, мұң мұқтажын тыңдайтын екі ортада көпір болатын жастарды көбірек тартуымыз керек.